Базалық мөлшерлеме 16,75%-ға дейін көтерілді. Осыдан бір жарым ай бұрын ғана Ұлттық банк 14,5%-дан 16%-ға бірақ өсірген. Бұлай құбылуының бірнеше себебі бар. Бірінші кезекте инфляцияның тоқтаусыз өсуі. Соңғы статистика бойынша оның мөлшері 18,2%-ға дейін жеткен. Азық-түлік бағасын тұрақтандыруда әзірге мүмкін болмай тұр. Әлемдік нарықта да әлі тұрақсыздық байқалады. Өндіріс көлемінің азаюы да инфляцияға кері әсер етеді. Сондай-ақ тасымалдаулардың қиындауынан бидай бағасы өскен. Сол себепті Ұлттық банк базалық мөлшерлеменің өсіру туралы шешімді амалсыз қабылдайды. Онсыз инфляцияны тежеу қиын. Мамандардың айтуынша, базалық мөлшерлеме қаржы жүйесіндегі ақшаның құнын анықтайды. Сәйкесінше ол несие мен депозит пайызының өсуіне әсер етеді. Осы шешім 2025 жылға дейін жаңартылған болжамдар мен нақты деректерді талдау негізінде қабылданды. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені өсіру циклін аяқтауға жақындады. Қабылданған шаралар қаржы нарығының тұрақтылығын қамтамасыз етуге және экономика субъектілерінің жинақтау белсенділігін қолдауға мүмкіндік береді.